Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз екі жазықтықтың арасындағы бұрышты табу. Алдымен кеңістіктегі жазықтықтың теңдеуін еске түсіріп алайық. Ол мынадай түрде беріледі. ax плюс vy плюс cz плюс d тең 0. Бұл кеңістіктегі жазықтықтың теңдеуі. Мұндағы a, v, c, d деген сандарымыз ол нақты сандар. Және де a, v, c сандары бір уақытта 0-ге тең болмайды. Және олар осы жазықтыққа перпендикуляр n векторының координаталары болады. Осы вектор, яғни n векторы нормаль вектор деп аталады. Айталық, a0 нүктесі берілсін, және оның координаталары x0, y0, z0 болсын. Осы a0 нүктесі арқылы және n нормаль векторы, оның координаталары жаңа айтылып кетті, a, v, c сандарына тең. a, v, c дегеніміз ол жазықтықтағы сәйкесінше x, y, z сандарының коэффициенттері. a нүктесі арқылы және n нормаль векторы берілген жазықтықтың теңдеуі мына түрде беріледі. Яғни a x минус x0 плюс v көбейту y минус y0 плюс c көбейту z минус z0. Мұндағы a, v, c дегеніміз нормаль векторының координаталары, ал x0, y0, z0 дегеніміз ол жаңағы жазықтық өткен нүктенің, яғни a0 нүктесінің координаталары. Егер жазықтықтар параллель болмаса, онда олар жудың бойымен қиылысады, және осы жазықтықтардың арасындағы бұрышты олардың нормаль векторларының арасындағы бұрыш арқылы келесі формуламен есептеуге болады. Яғни косинус фидің формуласы берілді. n1, n2-ның скаляр көбейтіндісін бөлеміз сәйкесінше n1, n2-ның ұзындықтарының көбейтіндісіне. Яғни мұндағы a1, v1, c1 дегеніміз n1 нормаль векторының координаталары, ал a2, v2, c2 дегеніміз ол сәйкесінше n2 нормаль векторының координаталары. Дербес жағдайда, егер екі жазықтықтың n1, n2 нормаль векторларын скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болса, яғни n1, n2-ның скаляр көбейтіндісі 0-ге тең болса, мына жерде тең 0 болу керек. Онда бұл жазықтықтар өзара перпендикуляр болып есептеледі. Енді осы формулаларды қолданып мысалдар қарастырайық. Мынадай мысалды қарастырайық. Тікбұрышты параллелепипедінде суретте берілген a4 тең, a3 тең, a1 тең, a1 және vc1 жазықтықтардың арасындағы бұрыштың косинусын табыңыз дейді. Алдымен осы екі жазықтықтың теңдеуін жазып алайық. a1 жазықтығының теңдеуін жазайық. Ол үшін төбелерінің координаталарын жазайық. a нүктесінің координатасы y-ға ғана 3-ке тең болып тұр, x мен z, яғни 0-ге тең болып тұр. Сонда 0, 3, 0. Ары қарай v нүктесінің координаталары. v нүктесі x 4-ке тең, y 3-ке тең, ал z өсі бойынша 0-ге тең болып тұр. Сонда 4, 3, 0. c1 нүктесінің координатасы x 4-ке тең, y 0-ге тең болып тұр, ал z 2-ке тең. Сонда 4, 0, 2. Енді мына жерде бірінші координатасы a-ға тең болады, екінші координатасы v-ға тең болады, үшінші координатасы c-ға тең болады. Яғни жазықтықтың теңдеуінің кеңістіктегі жазықтықтың канондық теңдеуі мынадай түрде беріледі. Оны сіздер 10-шы сыныпта өткен болатынсыздар. y, мына жерде y бөлінген y бөлінген v болу керек. y бөлінген v, z бөлінген c тең 1. Орындарына қойып шайық. y бөлінген v 3-ке тең плюс z бөлінген c 2-ке тең. Ал a деген 0-ге тең болды бізде. Енді ортақ бөлімге келтіретін болсақ, 2y плюс 3z тең 6. Енді n1 векторының, яғни нормаль вектордың координаталарын жазуға болады. 0, мына жерде v деген 2-ке тең, c деген
3-ке тең. 0, 2, 3 болды. Дәл сол сияқты В, С, D1 жазықтығының теңдеуін жазамыз. В нүктесінің координатасы мына жерде белгілі. Оны жазбай ақ қояйық, иә. Мына жерге жазып кетейік онда. В 4, 3, 0. С нүктесінің координатасы мына жерде. X 4-ке тең, қалған Y Z өстері 0-ге тең. Сонда 4, 0, 0. D1 нүктесінің координатасы D1. Z 2-ке тең, қалғандары 0-ге тең. 0, 0, 2. A, 0, V, 0, С. Сонда X-тің 4-ке қатынасы плюс, мұндерде Y-іміз 0 болып кетеді, Z-тің 2-ке қатынасы тең 1. Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, X плюс 2Z тең 4-ке. Сонда N векторының координатасы N2 дейік. 1, 0, 2-ке тең болады. Енді косинус фиді табамыз формула бойынша. Бірден табайық. Мына жерде A1, V1, S1 болады координаталары. A2, V2, S2 дейтін болсақ, көбейтеміз. A1-ді A2-ке көбейтсек 0 болады. Плюс V1-ді V2-ке көбейтсек 0, S1-ді S2-ке көбейтсек 6. Ары қарай модулі. Енді A1, V1, S1-дің квадраттарының қосындысын табамыз. 0, мына жерде 2-нің квадраты 4, 3-тің квадраты 9. Сонда 13 болады. Түбір астында 13. Көбейту. Мына жерде 1-дің квадраты 1, 0-дің квадраты 0, 2-нің квадраты 4. Сонда түбір астында 5 болады. Сонда 6 бөлінген түбір астында 65. Иррационалдықтан құтылатын болсақ, 6 түбір астында 65 бөлінген 65. Сонда екі жазықтықтың арасындағы бұрыштың косинусы 6 түбір астында 65 бөлінген 65-ке тең. Енді келесі мынадай мысал қарастырайық. А0 нүктесі арқылы өтетін және N нормаль векторы берілген жазықтықтың теңдеуін жазыңдар. Енді жазықтықтың теңдеуін жазыңыздар дейді. Мына формуланы қолданамыз. Жаңа басында айтып кеткен болатынмын. Нүкте арқылы және нормаль вектор берілген жазықтықтың теңдеуін мына формуламен есептейміз. V көбейту Y минус Y0, S көбейту Z минус Z0 тең 0. Орындарына қоямыз. A, V, S дегеніміз ол нормаль вектордың координаталары. 2 X минус X0 1-ге тең плюс 0 Y минус 2 плюс S дегеніміз 1-ге тең Z минус 0. Енді жинақтайық. 2x минус 2, аның барлығы 0 болып кетеді, плюс Z тең 0. Сонда 2x плюс Z минус 2 тең 0. Жазықтықтың теңдеуі мына түрде болады. Келесі. A0, V0, S0 нүктелері арқылы өтетін жазықтықтың теңдеуін жазыңдар дейді. Жаңағы жазықтықтың канондық теңдеуінің формуласын қолданамыз. X бөлінген A, Y бөлінген V, Z бөлінген S тең 1. Мұндағы A деп тұрғанымыз бірінші нүктенің координатасы, V деп тұрғанымыз екінші нүктенің, S деп тұрғанымыз үшінші нүктенің координаталары. X бөлінген минус 2 плюс Y бөлінген 1 плюс Z бөлінген 2 тең 1. X минус X бөлінген 2 плюс бірден мына жерде теңдікті 2-ке көбейтіп жіберейік. Сонда
Сонда минус x минус плюс 2y плюс z тен 2. Жинақтайтын болсақ, минус x плюс 2y плюс z минус 2 тен 0. Сонда берілген үш нүкте арқылы өтетін жазықтықтың теңдеуі мына түрде беріледі.